Сәлеметсіздерме, құрметті ізденпаздар, достар, құрдастар, әке, ағаларымыз, қарындастарымыз дегендей. Ал қарашы, бүгін біздің сол келесі кезекті тікелей эфир сабағымыз, тікелей эфир аптасынан өткізіп өткіземін айттым. Сол міндетті де өзі келесі сабағымыз осы. Яғни алдын ала сұрадым, тест алдау деп айтқансыздар, дұрыс қой да? Яғни плюс сіздерге плюс тағы қосымша айтайын, осы тест алдаудан бұрын қосымша айтатын сұрақтарыңыз болса, айтатын ұсыныстарыңыз болса, пожалуйста, айтыңыздар. Мен соны бірақ ана 10 минут сайын қарап отырайын, өйткені туда-сюда жүгіріп отыр қиындау. Поэтому давайте мен сұрақ қойыңыздар дегенізді қоясыздар, тез-тез мен соны оқимын да сол сұрақтарға жауап беріп отырамын. Келістік? Хорошо. Бүгінгі негізгі тақырыбымыз қандай? Бүгінгі негізгі тақырыбымыз тест талдаймыз. Яғни кез келген тест ала саламыз. Негізі өзімде тест жинақтары бар деп айтқан болатынмын алдын сабақта. Сол сабақтардың ары қарай жалғасып кете берсек. Хорошо? Ал бірінші сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. 10 секунд, 20 секунд уақыт берейін. Тез тез сұрақ жазсаңыздар. Хорошо? Давайте сұрақ қойыңыздар маған. Қандай сұрақтарыңыз бар маған? Сәлеметсіздер ме тағы да, құрметті. Эфир сақтауға енді көреміз енді. Гүлжамал ханым, енді мүмкін болса сақталмайды. Ол эфирді сразу өткенде де айттым, эфир сақталмайды. Өйткені бірінші кезекте ұзағырақ уақыт жазып тұрып Инстаграмға, екінші кезекте оны лучше Ютубқа сақтаған дұрыс. А Ютубқа сақтау үшін оның качествосы әлдеқайда кішкене төменірек болады. Ал біздің качество жоғары болған керек. Мүмкін болса алдын ала әдейі айтып отырмын ғой, сабаққа қатысыңыздар, қатысыңдар, уақытын белгілеп қойып отырмын әдейі міндетті түрде. Сол уақытымен қатысып отырыңыздаршы, пожалуйста. Енді таңертең болып жатқан жоқпын, түскі уақытта уже ешкімде сабақ жоқ, не жоқ дегендей. Сол себепті әдейі осындай уақыт қойып отырмын. Мына кешке қоятын болсам, сіздер уже кеште наоборот адамдарда бәрі бірдей емес, бос емес, поэтому кішкене қиындау болады. Яр емес, я бер емес, ортасы ғой біздікі. Әдейі сол уақытқа қойып отырмын. Окей. Ну, постараюсь. Ну, не обещаю такого. Почему? Потому что трудно будет. Хорошо, давайте. Сұрақ бар ма маған? Сұрақ қойыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Эфирді айттым. Эфирді айттым. Бірінші сұрақ қойыпты. Тоқ шектің бөлімдері нақты не бар ғой? Хорошо. Полиплайдия. Бірінші үстінде жоғарыда сұраққа жауап берейін да. Полиплайдия және аниоплайдия деген не деген сұрақ қойыпсыз да? Бағила ханым, сіздің сұраққа жауап беріп кетейін, қараңыз. А Неоплайдия. Бұны басқаша екінші атауы бар бұның, қараңыз. Бұны басқаша гетероплайдия деп атайды. Гетероплайдия, аниоплайдия және гетероплайдия. Көрдіңіз, екі бір мағына бірақ. Екіншісі полиплайдия. Полиплайдия. Ал енді екеуінің айырмашылығы қандай? Бұның екеуі де, былай айтайын сізге, екеуі де мутациялық ауру. Екеуі де. Бұл жерде просто айырмашылығы мынаның айырмашылығы. Бұл еселенбей бір нәрсеге ауысуы. Мысалы, хромосома санының былай айтайын сізге. Хромосома санының еселенбей артуы. Яғни хромосомалар өзгереді. Бірнеше рет өзгереді, формасы өзгереді, астында процесі өзгереді, бірақ көбейіп кетпейді. Ондай бар негізі, оны жаңағы метоз, мейозпирацин тағы да айтамыз, оны түсіндіріп кішкене қиындау. Бірақ жалпы осылай. Ал полиплайдия деген бұл наоборот, бұл қандай болды? Мына жерде еселенбей деген сөзге мән бересіздер, өйткені ұбт-та дәл осылай келеді сізге. Хромосома санының еселенбей, міне еселенбей деген сөз ең маңызды зат бұл артуы. Ал полиплайдия, это поли деген сөзден шыққан, көп деген мағынаны береді. Ал қарашы, полиплайдия деген хромосома санының бірнеше есе көбейіп артуы. Сыртқында біреуінде еселенбей, екіншісінде еселенеді. Айырмашылығы түсінікті ғой да, екеуі де мутациялық ауруларға жатады. Все. Түсінікті ма? Енді келесі, жаңағы келесі сұрақ тоқ шек дедім, мен кімнің қойғанын ұмытып қалдым. Соңында жауап беріп кетейін да. Жалпы шектер білесіздер, мынау асқазан. Алдын сабақ тұр айттық. Асқазаннан кейін мынау 12 елешек деген шығады. 12 елі былай санайсыздар, болды 12 елешек шынымен де. Немесе бұны ұлтабар деп атайды. Бұл қазақ халқы бұны тікелей айтқанда ұлтабу үшін жасалған. Қысқаша оны білесіздер деп ойлаймын. Одан кейін толып тұрған бетінен аш шек. Ең ұзын шек бізде 5-6 метр обычно. Одан кейін тоқ шек бүйтіп тұратын еді. Дәу болып тұрып тоқ айналып келіп уже ең соңында тік шекке жалғасады. Тік шекте мына кішкентай жері ғана. Енді аш шектің өзі қанша бөлімнен тұрады? Бірінші аш шек. Шек. Енді қателеспесем бұл да үшеу, тоқ шекте үшеу. Аш шек бірінші. Бұл 12 елі шек. 12 елі. Потом аш шектің өзі. Аш шек. Потом үшіншісі мықын шек. Осыған жату керек қателеспесем. Мықын шек.
Al endi yedincisi, tok şekşek. Tok şek. Tok şektin özü kişkin atalar var, kabir miyit. Bir özüğanda batır, kabir miyit, bir miyit. Tanımız. Кешіріңіздер, сонда қалды. Хорошо. Тоқ шектің өзі қай жерге келмейді? Тоқ шектің өзі қанша өрте тұрады деген ғой. Хорошо. Сіз соқыр шек, бұл да үшке бөлінеді. Соқыр шек. Соқыр шек. Потом жиек шек деген бар тағы да. Жиек жым. Жиек шек. Потом үшіншісі тік шек. Тік шек. Ал хорошо, қараңыздар, сонда екеуі де 3-ке бөлінеді. Аш шекте 3-ке бөлінеді және тоқ шекте 3-ке бөлінеді. Бұл жерде аш шек ішіне 12 шек кіріп кетеді, ал тоқ шекке тік шек ішіне кіріп кетеді. Сонда тік шек деген жеке өзі айтылмайды. Бұл да сол мына үлкен тоқ шектің бір бөлімі болып есептеледі. Бұл жерде ана соқыр шек деген қайсы? Соқыр шек деген осы аш шек пен тоқ шектің байланысқан тоғысқан жерде негізі бір жақ оң жақ бөлімінде тұрады. Негізі обычно біз осындай бір мынадай ең кішкентай біздің саусағымыз бар ғой, сондай бір өсінді ұзындығы 10-12 сантиметрдей болады. 9-10 деп келеді сіздерге бәрібір. Бұл міндеті бұл ағзада тамақ арқылы келген заттардың барлығын мусорды нақты айтатын болсақ өзіне жинақтап отырады. Мусор қыл болсын, тырнақ болсын, там шемішкінің шаққан кезде дәнегінің сыртында майда пленка секілді болады, білесіз, онды жеп қоя береді. Обычно ол ыдырамайды негізі. Тағысын тағы сырт жаққанда кішкентай балалар алады да көрген кезде аузына тыға береді, соның барлығы дерлік өмір бойына не істейді, мына жерге жинала береді. Ал толып беретін болса уже ісіп кетеді, нәтижесінде ауру сөзден бастады уже. Түсінікті ғой. Енді ең сіздерге айтайын, ең оңай және ең қиын операция осы аппендицит дейді, аппендикстің кесіліп алып тастау мысалы. Неге оңай? Өйткені қиын емес, аласы кесесіздер тіге салады болды. Ал неге қиын? Бұл жарып беретін болса уже ішіндегі ішектердің барлығын бүлдіреді. Жаңа іріңнің ғой іші толып кеткен іріңді бүкіл жерге айдайтын шашырап кетеді, оның бәрін жинап алу керек болады. Ол қиын өте, өйткені ірің бір жерде қалып қалатын болса ол ірің шірінді ғой, қалған қалдық лейкоциттер, өлген лейкоциттер алады да басқа жерді ірітіп шірітіп тағысында уже одан да жаман ауруларды алып келеді деген сөз. Қысқаша сіздердің сұрақтарға жауап беріп көрдік. Келесі қандай сұрағыңыз бар тағы да? Сейчас полиплодияны айттым, тоқ шекті айттым. Тағы қандай сұрағыңыз бар? Здравствуйте. Тағы да қандай сұрақ бар? Бір минут. Неше қазір аясым дейсіз ба? Неше айда жаттауға болады? Обди, общий деген сөз шығар, бионы, дұрыс па? Енді сізге былай айтайын мен. Еш уақытта информация, мен всегда соны айтам, информацияны жаттамаңыз ол дұрыс емес ой. Өкініш мынау ойды алып тастаңыз ойыңыздан, хорошо? Өйткені любой ғылымды, білімді, тілді үйренсеңіздер де ешқашан жаттауға болмайды. Өткен сабақта айттым ғой, екі ақ нәрсені білуіңіз керек. Қандай? Бірінші тұрған, мен сіздің сұрағыңа жауап берейін, бірінші тұрған түсіну. Түсіну. Мына информацияны түсінбей жатып, любой информация, мынадай информация мысалы, осыны түсінбей жатып, мына жаттауға болмады екен деп жаттауға болмайды. Түсініп алыңыз. Что это мутация екен, мутация мынадай түрі бар екен, тағысындағы деген ол көп. Одан кейін мынаны тоже әдейі мен сөзге салып беріп отырамын. Неге? Өйткені 90% информация көз арқылы келеді. Сіз просто тыңдамай не қарап отырсаңыз да сіз информацияны алып отырсыз уже. 90% информация. Поэтому я всегда стараюсь нарисовать вам что-то. Түсінікті ма? Сол себепті міне бірінші кезекте түсініп алыңыз, ешқашан жаттамаңыз. Жаттау деген ол жылды жаттауға болады, ғылымды, адамның атын жаттауға болады жаттауға. Жаттайтын зат көп ол. Бірақ информацияны ешқашан жаттауға болмайды, түсіну керек. Осы түсінгеннен кейін осы біріншісі, екіншісі уже осыны ұмытып қалмас үшін сіз не істейсіз? Қайталайсыз. Міне қайталау болды. Осы екі затты жақсылап меңгеріңізші, сізден мықты адам болмайды. Мен сізге точно айтамын. Түсінікті ма? Любой, мына жерде қанша 100 адам болса, 100 адам дәрі осы әдісті қолданамын мен. 100 адамның барлығы бірдей көрсетіп көрсетеді. Басында маңызды емес ол қанша жинайды. 0 жинаса да маған бәрібір. Вообще биологияны түсінбесе де маған бәрібір. Бір ғана зат керек, маған келген кезде желание керек болды. Яғни білем, үйренем, көрем деген желаниесі болса болды. Қалған бәрі менің проблемам. Мен сіздерге оны үйрете аламын. Түсінікті ма?
Al сұрайтын нәрсем бірақ мынау. Түсіну және екіншісі қайталау. Болды. Түсінді ма? Ешқашан жаттамаңыз. Окей? Тағы. Келесі сұрақ. Мен қазір сұрақтарға жауап берейін, потом өзімнің тестіме тоқталамын. Неше айда дегенде, обычно 2 айда, 3 айда мен онлайн форматта бітіремін. Дейді, Арстан Академиясында жаңа сабақтар шығарма. Енді қараңыздаршы, мен сіздерге былай айтайын. Мен Арстанда просто сабақ беремін. Арстан Академиясында мүлдем басқа жер. Мынау мүлдем басқа нәрсе. Биология кезеп деген жаңа ол менікі. Ол жеке өзімнің жаңағы ашқан мен оқу орталығым деген сияқты оқыса шыққан. Арстан онлайн это жеке өзі. Түсінді ме айырмашылығы сол ғана. Арстанда мен я қосымша мен биологиясын мен беремін, бірақ мен просто ол жақта жұмыс істейді деген мағынада ғой. Ал мына жақта онда екеуін шатсырмаңыздар құдайша. Хорошо? Арстанда бүкіл сабағы дайын тұр. Ертең барамын тек тікелей эфир өткізсем осы сияқты мысалы. Ал мынау бөлек. Мен өзімдікі Арстанмен салыстырмалы түрде биология сабағы әлдеқайда күрделірек өткізіп отырмын. Әлдеқайда күрделірек. Потом аптасына міндетті түрде 1-2 рет тағы да тікелей эфир өткіземін. Тест талдаймыз, сіздердің сұрақтарыңа жауап беремін. Мен қосымша сұрақ қоямын, әлі уайымдамаңыздар. Мына тапсырманы орындаңдар деген сияқты. Түсінді ме? Қосымша білмей жатқан заттарыңызға мен комитет жауап отырамын. Түсінді ме? Яғни 1 жыл бойына ұбытыға дейін мен сіздердің қастарында жүремін. Кері байланыс ретінде. Ол сіздерге жақсы. Тек информация болды, өзің оқып білдің болмайды. Кері байланыс жасау керексіздер мұғаліммен. Ал міне мен сізге келіп отырмын. Түсінді ма? Сол сөйтіп, пожалуйста, сабаққа қатысыңыздар. Сұрақтарыңызды қойыңыздар, өтініш. Ол сіздер үшін. Кестік. Арыстанмен тағы да шатсырмаңыздар. Арыстан өзі мықты. Ол білем оны. И так, бөлек әңгіме. Бірақ жалпы мынау менің өзімдікі. Мен Арыстан айтып полный сабақты айтсам, мынау мен өзім биология. Бір форматтан аламын, бітті. Сол биологияны от и до мықты қылып шығаруым керек. Любой адамнан. Ол кішкентай 9 сыныптың 8 сыныпты оқушы болсын, ол мұғалім болсын, басқа болсын, бәрібір. Результат бәрінде бірдей болады. Мен өзім гарантия беремін, құдай қаласа. Окей, тағы да қандай сұрақ? Сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ па? Онда мен не қыла берсем? Хорошо, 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 рахмет. Толық айтып беріңізші. Мутация туралы дейсіз ба? Енді мутация кішкене қиындау ғой. Қазір бүкіл сабақты алып кетеді ғой. Хорошо, бастырайыз. Давайте былай істейінші сіздерге жаңағы. Мутация туралы толық информация дейсіз ғой. Мен сол мутация деген тақырыпқа бір күнді арнайын. Кестік? Келесі сабақ, келесі аптада құдай қаласа сол мутация деген тақырыпта мен сабақ өткізем. Полный бәрін мутация дегенді сіздерге түсіндірейін. Кестік? Осылай бола ма? Өйткені мутацияның өзі бір сағаттан аса көп уақыт алады. Ол әрқайсысын жеке-жеке түсіндіруге өткен сізге мықты болу үшін. Кестік? Келесі аптада давай келісейін осылай сіздерге мутация тақырыбын үйретемін. Одан кейін тағы да митоз және миоз деген тақырыпты өткенде сұрағанмын, соңында бола ма деп. Оны да постараюсь үйренеміз. Бірақ пока мутация. Келістік? Ол өткен қиын тақырып. Тағы не? Мына жақта вроде сұрақ. Енді пиримидиндік деп қойыпсыз, мақұл пиримидин негізі. Пиримидин болады. Пурин және пиримидин. Бұны мен өткен сабақта айтқан болатын да. Пурин және пиримидин. Осындай негізі екеу. Бұл жаңа Чергавтың ережесі. Пуриндікке адинин, гуанин комплементарлы, ал пиримидинге цитозин, тимин комплементарлы. Осылай дейді, комплементарлығын сәйкес деп айтып, өткен сабақта айттым. Бұл пуриндік негізі ол екі сақина, адинма екі строкалық пайын деп, екі тең сияқты ол. Ал мыналардікі бір сақина, міне, бір сақиналы пайын. Осы екі сақиналы, бір сақиналы деп келеді сіздерге. Так что адинин, гуанин, это пуриндік негізде екі сақиналы өсіріледі, ал пиримидин бір сақиналы. Ол бір сақиналы, осылай жазып қойсаңыз түсінікті болады. Бұны өткен сабақта айтқан болатын, қайта-қайта айтайын ба, сіздердің уақыттарыңызды алады ба деп. Қысқаша түсіндірейін. Чергав қысқаша айтқанда пуриндік және пиримидин негізге бөлді. ДНК жіпшесінде осындай нуклеиттер, төрт нуклеит бар ғой, адинин, гуанин, цитозин, тимин деген сияқты. Төртеуін осындай екі затқа бөлді. Яғни адинин мен гуанинге де екеуінде де екі сақина бар екен. Сақина деген не ол? Сіздерде былай айтады ғой. Химияда өтесіздер. H, OH деген бар ғой, білесіздер мысалы. Осы бір сақина. Қасында кейбір не деді, мынада тағы бір сақина жалғасады. Білетін шығарсыздар. Былай қарай. Осы екі сақиналы. Типа мынау екі сақиналы ғой. Ал мыналардікі мынау жоқ деп бір сақиналы болады. Айырмашылығы бұл енді химиялық түрде, мен оның химияны дұрыс білмеймін, сразу айтайын. Поэтому істемаймын. Енді пуриндік это екі сақиналы. Адинин, гуанин бір біріне сәйкес келгендіктен мен жазып қойдым әдейі сізге. Ал пуримидин бір сақина мынау жоқ. Дәл осылай болады. Ұқсайды бір біріне. Поэтому мына екеуін бір біріне жабыстырған ғой. Қысқаша осылай оңай тілмен осылай айтайын сізге. Келесі. Тағы да. Мутация. Хорошо, мутация туралы не қылдық? Мутациямен айтқанда белок туралы тоже айтылады ол. Мойындамаңыз.
Эмингтиңиз хорошо. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Сабақта айттым жаңа, сақталмайды сабақ. Тікелей қатысыңыз енді. Сұрақтар, адам алыс. Бұл жерде Дикош ханым сізге сұрағына жауап берейін. ОБТ-да ондай маңызды емес. Мына жерде ең көп деген сұрақ болмайды. Өткен жыл сайын формат өзгеріп отырады. Қайта-қайта сұрақтарды өзгертеді. Көбінесе енді тек өсімдікке дайындалып, жануарға дайындалу деген болмайды. Адам болса жануардың ішіне кіреді ғой. Бірақ негізі салыстырмалы түрде өсімдік те жануар да көп келеді. Адам именно көп келмейді. Адам деген адам туралы нелер. Келеді бір екі үшеу ғана, бірақ көбінесе өсімдіктер келеді. Егер тікелей аударатын болса, өсімдіктер өте көп келеді сұрақ болып. Оны білуіңіз керек. Потом жануарлар туралы сұрақтар өте көп келеді. Жануардың әр жерінен жерін мыжын сұрақтар қысқашатында. Оны біз тоже мына неде курсқа жазылсаңыз түсінесіз, видеосын барлығы бар. Видеода әрқайсысын жеке-жеке тоқталып, әр кәдімгі майда жұмыстардың бәрін алуға тырыстық қысқаша, сіздерге ол керек просто. Поэтому әлі жеке-жеке жазып шықтық. Оны курсқа жазылғаннан кейін курсты алсаңыздар түсінесіз. Хорошо? Пока мы сидим, оның бәрін айтып отыру уақыт жетпейді. Біріншіден сіздерге негізгі деген заттар айтамын. Келістік? Хорошо. Келесі сұрақ. Сұрақ болмаса мен сабақты бастай берсем болады ма? Сабақты. Бір жарты жыл. Рахмет көп-көп Гүлмания. Сіздер де күшсіздер. Бір жарты жыл жәнеттердің құрылысы. Именно жәндіктер қайсысын айтасыз? Мысалы, Керемет ханым бір жас жолы жәндіктер дейсіз ғой. Жәндіктер деп общий жануарларды айтып отырсыз ба? Нелерді ма? Микроағзаларды айтып отырсыз ба? Олар да бір жас жолы тұрады. Вирустарды, бактерияларды тағысын тағы. Бір жас жолы жануарлар болса, қазір мына жерде сол мен жаңағы тестте бар болу керек жаңа. Бір көзім шалды. Сол туралы қысқаша айтып өтемін. Хорошо? Бір жас жолының өзі өткенде тоже айттым, жануарлар екіге бөлінді. Бір жас жолы және көп жас жолы. Бір жас жолының өзі төртке бөлінді. Саркадиналар немесе тамырайықтар дейді. Сосын талшықтылар, одан кейін кірпішелер және спораларлар болды. Осылай жеке-жеке айтқан болатынбыз. Оны біз енді сақтадым походы, қателеспесем сақтадым. Содан қараңыз, сол жерде айтылған тұрмыш. Сейчас. Да. Арыстанмен салыстырып көріңізші өзіңіз. Мен ештеңе айта алмаймын. Мына жер жаңағы аяулым ба? Мен әркім өзінікін мақтайды ғой, менікі мықты мысалы. Арыстанның қарағанда менікі мықты. Түсінік ма? Гүлмания ханым, Гүлмания ханым молодец. Мутация оңай ғой, оңай иә, әрине оңай. Хорошо. Айтпақшы, тағы бір нәрсе, Гүлмания ханым, тағы бәріңізге бір қуаныш жағдай айтайын тоже. Көп адам соны сұрап кетір, ең соңғы уақытта соны айтайын. Мен негізі генетикалық есептер туралы біз курсыда өткіздік өткенде алдында, то есть потом жаңағы биология курсын сатып алсаңыз, оның ішінде бәрі бар тоже. Жаңағы генетика есептердің бар, моно гибрид, дигибрид, трибрид, тетрапа, тағысында поли дегендей. Одан кейін қан топтарын үйрену, ДНК туралы есептер бар, содан кейін резус факторлар шығару туралы есептер бар тағысында. Бірақ ішінде аллельді емес гендер туралы есептер жоқ. Аллельді емес гендер деген не ол? Аллельді емес гендердің өзі төртке бөлінеді. Комплементарлы эпистаз, полимерия, плеотропия деген осы. Плеотропия, басқаша біз, жоқ полимерияны көп аллельдік деп те атайды. Оның тоже есебі, бұның барлығы есеп. Оны неге айтқан жоқпыз? Неге жоқ? Өйткені бұл сұрақтардың барлығы негізі мектепте көп келмейді. Ну, кішкене айтылады, бірақ ОБТ-да тем более келмейді. Түсінікті ма? Ең оңай тілмен келеді болды. Оның бәрі бірақ қарастырылған айтылған. Оның есебі жоқ, бірақ көп аллельдік аномалия деген барлығы сабақтарда курста айтылған. Ол туралы сабақ арнадым. Ол видео түсірілген. Ол бар. Бірақ есебі. Енді соны сізге былай айтайын. Сол есебін Құдай қаласа болашақта сол енді ертең бүгін демей ақ қояйын, бірақ болашақта сіздер үшін мен үйретейін. Ол бірақ курс ретінде қарастырамын. Түсінікті ма? Бір күндік курс деп есептеймін. Көп аллельді емес гендер туралы есепті толық үйретейін. Келістік? Осы туралы өте қиын. Бұл негізі мектепте келмейді жаңа тағы айтайын. Вузға барған кезде құрметті оқушылар, әсіресе сіздер болашақта керек қой. Осыны біліп отырасыздар. Ал ол сіздерге болашақта дипломға өте пайдалы. Қызыл дипломға қысқаша айтқанда. Обычно менің шәкірттерім барлығы қызыл диплом алып жатыр. Сіздер де солай алатын шығарсыздар иншаллах. Ал хорошо, солай келсең, сол көп аллельді емес гендер туралы есепті үйретемін. Келістік? Бірақ былай тікелей эфирде емес, ол өткен күрделі тақырып, оны мен курс ретінде үйретемін. Түсінікті ма? Хорошо. Дальше. Тағы қандай сұрақтарыңызға вроде жауап беріп отырмын ғой, да? Генетикалық есептерді біз бар, оны өзіме хабарласыңыз, Гүлмания ханым, өзіме хабарласыңыз, ол дайын тұр, ол есептер бар. Ал хорошо, құрметті достар, құрдастар, мен бітейін сізге.
Sizler bana sorakta koyup otuzlar, bırak karapayım sorakta koyup otuzlar. Ama o karapayım sorakta cevap verir için, bizden neyse, sizlerge anlayan bir saat vaxtımız ödük bitin. Sonra sizler de, ayıtayım, ben kışkene kıyımda atayım da, ayıtayım, men özümün kınaydayım sizlerge. Karşı, siz argumentlar turalı sorak otuzlar, tağısın argumentlar tozı mayda jımız, öpken o buran bayarlan tüsündürü için, ne olad, kıyım neyse. Kaz bastara üçün, karapayım tümme testi tüsündürge, bırak, onu testi tüsündürge ve sizler tüsündürge alasızlar bayma, jeke-jeke aytıp kerek on bayarın al. Kurdeli takıptar mümkün olsa, bilesizler mi yani Adisim ondayken basından basılıp tüsündürüm gerek bolar, o sizlerge jaksa. Argumentler basından basılıp tüsündürüm için bizim bir saat yetpeydi toşuna, o 2 saatten asa vaxt kedip. Sol sebepte ona bastımaya koyayış degenim koy, rencimeyinizdir. Bırakın pastarayız, abычна тілмен сізге түсіндіруге. Былай айтайын сізге, органоид деген сөзді қалай түсіндіру керек? Ең оңай тілмен былай айтайын. Мына сөзді жақсылап түсініп алыңыз. Кім қойды мен қазір қараймын? Органоид. Органоидтар туралы деп айтыпсыз ғой, кімнің сұрағы еді бұл? Мен сізге жақты нақты өзіңіз айтайын. Гуну айс дұрыс қой да, мен дұрыс оқып отырмын ғой да? Мына қараңыз, сіздің сұрағыңыз бар. Органоид, орган, потом организм. Организм. Осы үш терминді жақсылап ажыратсаңыз, сіз органоид деген сөзді түсінесіз. Ол бірінші. Қарап отсаңыз, бұл жерде қарап отсаңыз, мен бұл жерде сонда тұрма? Жоқ. Орган деген сөзі бәрінде бар. Міне, міне, міне. Дұрыс қой, бәрінде орган, түбірі орган. Орган деген сөз не деген сөз? Орган деген негізі отыр. Мүше, оны білесіздер сіздер. Мүше, ол түсінікті. Сонда органоид деген жалғыз не болсын? И потом организм деген не болсын? Айырмашылығы бар бұл жерде уже. Сонда мынау мен мынаның айырмашылығы отыр ғой. Мына ортасында хорошо мүше. Органоид деген мынау кішкентай деген сөз. Былай түсініңіздерші. Стрелка кішкентай деген мағынаны береді. Ал организм наоборот үлкен деген сөз. Осылай жатыңыз. Ал мынау средний типа. Түсінік ма? Енді қараңыз, органоид деген сонда не ол? Бұл кішкентай мүшелер. Аударғанда осылай аударамыз. Сіздерге түсінікті болу үшін негізі тікелей аударғанда олай емес, бірақ сіздер түсіну үшін осылай істеп отырмын. Кішкентай мүшелер. Ең кішкентай мүшелер. Біздің ағзамыз мүшеден тұрады. Біз жүрек, бүйрек, бауыр, анау мұның бәрін қосқанда біз организм боламыз. Қысқаша, мынау мүшелердің жиынтығы кімді құрайды? Организмді құрайды, көріп отырсыздар ғой. Ал мына кішкентай мүшелердің жиынтығы, мынаның жиынтығы мысалы. Кімді құрайды? Міне. Бір-бірін құрайды, қысқаша айтқанда. Налардың жиынтығы органдарды құрайды, ал органдардың жиынтығы организмді құрайды. Барлығы бірақ түбірі өзі. Енді органоид деген сонда не ол дейтін болсам, органоид ең кішкентай біздің жасушамыз. Ең кішкентай ағзаның ең кішкентай құрылымдық бірлігі ол жасуша. Білесіздер ол, дұрыс па? Жасушаның өзі ең кішкентай болсын. Біз мысалы тыныс алған кезде, тамақ жеген кезде менің бүйрегіме, бауырыма, асқазаныма, миыма керек емес ол. Мүлдем. Ол керек, міне мынаған керек, міне. Жасушаға керек. Осыны түсініңіз. Мида да толып тұрған нейрондар толып тұр, миллиардтаған мысалы соған керек. Көзде де толып тұр. Бүкіл жерде жасушалар тұрады. Білесіздер оны. Сонда еңіз, бүкіл зат істеген заттарыңыздың барлығы не үшін қажет? Міне мынау үшін қажет. Мынау үшін тамақ керек, мынау үшін оттегі керек деген сияқты ғой. Сонда жасуша біздің органдарымыз бар ғой, мысалы жүрек, бүйрек, тағысында деген. Ол мына жерде де бар, ол жасушаның ішінде де органдар бар. Оны бірақ орган деп атамаймыз. Жасушаның органдары, жасушаның ішіндегі органдарды біз органоид деп айтамыз. Сонда жасушаның ішіндегі міне мүшелерді, мына жер ядро, ЭПТ, потом митохондрия, лизосома, анау мембрана, цитоплазма көп қой мысалы. Сонда жасушаның біздің мына менің қазір органдарым бар. Біз көріп отырсыздар, там жүрек, қол, бүйрек, анау бәрі мысалы, енді ішіндегі көріп отырған жоқ шығарсыздар, бірақ бар. Дұрыс қой. Мынада да дәл сол сияқты органдар бар. Органоид деген сонда не болады? Айтасыздар, жасушаның мүшелері деген сөз ғой. Түсінік па? Жасушаның мүшелері сонда міне, ертең осы сұрақ келеді сізге. Мынандай органоидтар дейді сізге, ядро деп көруі мүмкін, цитоплазма деп көруі мүмкін. Осыны белгілей беріңіздер. Дұрыс ол. Түсінік па? Жасушаның мүшелері ең кішкентай құрылымдық бірлігі не тұр? Сонда жасушаның ағзаның ең кішкентай құрылымдық бірлігі не ол? Жасуша, одан кішкентай не ол? Одан кішкентай міне мынау дейсіз, органоидтар. Бітті. Органоидтан кішкентай ештеңе жоқ, одан үлкен уже. Сонда органоидтардың жиынтығы міне осыны түсіну үшін мен айтамын. Органоидтар. Орган. Ой. Оның жиынтығы міне ядро, бауыр, мына жаңағы цитоплазма, лизосоманың бәрі қосылып нені түзді? Бір жасушаны түзді. Жасуша. Көріп отырсыз ғой. Сонда органоидтардың жиынтығы не болды? Жасуша болды. Түсінік ма? Все. Дальше енді мынаны өшіріп тастаймын қазір. Енді қараңыз, жасушалардың жиынтығы, енді бұл органоидтан үлкен орган деп айттым ғой да, сразу органға ауыса ма? Жоқ.
жашшылардын үлкөнү, жашшылар жыйналып, мисалы, бир жашшылар топ турган жашшыларды көрүп отуз. Мына жашшылардын жыйынтыгы улпа болот. Муну эстеген жашшылар да, ткань улпа айтса казак, мен улпа деп жазайын. Улпа. Жашшылардын жыйынтыгы ким болду? Не болду дейт? Улпа болду. Все кетти. Энди улпалар билесиздер, бизде төртөө жаныбарлардан. Эпителий, даникер, булшыгы, нерв. Жүйке немесе да. Кысқаша айтканда улпалар жүйке бәрі түсіп, бәрі жиналып, кысқаша мүшені түседі. Мысалы, любой мүшені айтайын сізге. Жүректі айта қойын, сізге мен жүректі айтам. Мысалы, жүрек. Мысалы, мына жүрек болсын. Эпителий, дәнекер, бұлшықет, нерв болу керек, қараңыз. Төртеуі де, төрт ұлпа бар жаңа айттым. Төртеуі де қосылып, бір мүшені түзу керек. Мына ұлпаның жиынтығы мүше ғой. Мүше. Міне, жаздық. Орган деген міне мүше деп айттық бағана. Немесе оны орган деп атаймыз. Мүше. Сонда жаңа төрт ұлпа болу керек мынаның ішінде. Қандай? Сыртқы қабаты, жүректің сыртқы қабаты эпикард деп аталады. Білетін шығарсыздар да. Эпи деген эпителий деген сөзден шыққан. Эпи деген сыртқы қаптаймын деген ғой. Сонда жүректің сыртын қандай ұлпа тұрайды? Құрайды? Эпителий ұлпасы қаптап тұр мен. Біреу кетті ма? Сыртында эпителий бар. Төрт ұлпа болу керек. Дұрыс па? Төртеу эпителий кетті. Екінші дәнекер болу керек. Дәнекер деген оны үшке бөледі өзі. Сұйық дәнекер ұлпасы қанды түседі, тығыз дәнекер ұлпасы сүйекті түседі, потом серіппемді дәнекер ұлпасы. Ол біздің құлағымыз, мұрнымыз, ұшы, шеміршек, буынның басы байланысқан жерлер, қысқаша шеміршек түседі. Енді қарасаңыз, мына ішінде жүректің негізгі қызметі қандай? Қандай дейді ғой. Білесіздер ғой, жүрек босаң су арқылы қанды айдап отырады. Сонда ішінде қан, ол қандай ұлпа? Дәнекер. Екінші ұлпа кетті ма? Сұйық дәнекер ұлпасынан түзілген, это қан. Сұйық дәнекер ұлпасынан түзілген. Көрініп тұр ғой бәріңізге, да? Хорошо, қараңыздар, өте маңызды. Келесі, бұлшық. Жүрек и так өзі бұлшықтан құралған ғой. Бұлшық етіне. Үшіншіде ұлпа кетті. Төртінші жүйке ұлпасы. Енді жүректі айтамыз ғой. Мысалы, кейбір адам жүректі бәріміз сеземіз, дұрыс па? Жүрегім ауырып кетті, мына жерім ауырып кетті деп айтады ғой мысалы, жүрек ауырады. Егер мына жерде нерв жүйесі болмаса, біз сезбейміз. Түсінді ма? Адам паралич болып қалған неге аяғы істемей қалады? Неге аяғы істемей қалады? Одан неге сезбей қалады? Өйткені мына жерден жұлыннан ары қарай уже төменге мына жұлын соңғы болса, жұлыннан үзіледі төмен қарай. Мына жақ уже жүйке жүйесі сезбейді. Адам уже аяғы жүрмейді деген сөз ғой. Жүрмегеннен кейін ана формасы өзгереді де, это дистрофия, атрофия нақты айтсақ, не қылуы. Бұлшықеттің жансыздануы, сүйектің формасының өзгеруі тарсында аяқ істемейді адамдардың аяғы кішкентай болып қалады. Неге? Өйткені қозғалмағаннан уже керек емес болып қалды да, уже несі пішіні өзгеріп жатыр. Ол уже атрофия деп атайды. Енді айтайын деген затым, жүректі біз сеземіз ауырғанын тағысына, дұрыс па? Вот сол кезде қалай сеземіз? Нерв жүйесі арқылы сеземіз. Сонда қарасаңыздар, бір мүшені айттым, бірақ бір мүшенің ішінде ұлпаның төртеуі де бар. Ол любой мүшені айтайын. Ол көз болсын, жүрек болсын, бүйрек болсын, бауыр болсын. Бәрі бірдей осылай төрт ұлпадан тұрады. Түсінді ма? Қысқаша айтқанда ұлпалар ең кішкентай органоид. Одан кейін жасуша, одан кейін ұлпа. Ұлпалардың жиынтығы мүше. Көріп отырсыздар ма? Міне, екінші затқа келдік. Сонда органоидтардың жиынтығы бағана айттым, мүше болады деп айттым. Дұрыс па? Міне, сіздерге дәлелдеп беріп отырмын, мүше. Енді келесі. Мынаны өшірейін. Енді мүшелердің жиынтығы не болды? Организм, дұрыс па? Енді қараңыздар, мүше, мысалы, жүрек, бүйрек, бауыр бәрін қосқанда бір нені түзіп отырмыз. Бәрін қосқанда мен түзілемін. Это будет стрелка ағза. Ағзаны орысша біз организм деп атаймыз, оны білесіздер. Орысша емес, бүкіл тілде осылай айтады, біз қазақтар ғана ауыстырып алдық оны. Организм, не? Мынаның жиынтығы ағза болды ма? Болды. Үш нәрсені осылай жатсаңыз сіздер түсініп аласыздар. Жаңа айтқаным сол, информацияны жаттауға болмайды. Түсініңіздер сіздер. Сонда мықты боласыздар. Советую. Хорошо? Келесі ағза. Ағзаны басқаша біз түр деп аламыз. Бір түр. Бір ағза, мысалы, мен адаммын. Бір түр. Адам деген түр. Екінші қасқыр болсын, арыстан болсын, жолбарыс болсын, бәрі мысалы, ол тоже жеке бір түрлі. Адам мен арыстан болып болсаң, екі түрлі кетеді уже. Сол себепті ағза ол бір түр деп алады. Все. Түсінді ғой. Одан кейін келесі түр. Түрдің жиынтығы популяция. Оны білесіздер, популяция бір түрдің жиынтығы екен, да? Популяция. Популяция деген сөз бір түрдің жиынтығы. Мысалы, адамдардың популяциясы. Мың адам тұрса, адам популяциясы деп атайды. Ішінде бір қасқыр біреу жүрсе, адам популяциясы деп айтпайсың уже. Адам және қасқыр деп айтасың. Екі түр жүр ғой ішінде. Түсінді ма? Бір жерде бір түрдің жиынтығын бір жерде толтырған. Это популяция. Білесіздер оны. Келесі популяцияның жиынтығы. Биоценоз. Биоценоз. Бұл тоже курста бар. Бұны тоже мен сіздерге айттым. Немесе бұны екінші атауы биогеоценоз деп атайды. Биоценоз немесе биогеоценоз. Енді қараңыз.
Популяция деген бір ғана түрдің жиынтығы болса, биоциноз это бірнеше түрдің жиынтығы, бірақ белгілі бір ортада ғана. Бүкіл әлемде деп айтуға болмайды. Белгілі ортада, мысалы, шөлді аймақ, жаңа құрлықта, суда, жаңа тропикалық жерде, тасында деген бар, субтропикалық аймақ деген бар мысалы. Белгілі бір аймақта ғана тіршілік ететін бірнеше түрдің жиынтығын біз биоциноз деп атаймыз. Белгілі аймақ, көр жаңағы суда болса, балық, балықтың 20 мың түрі бар мысалы, балықтар деп айтамыз. Акула, скат болсын, басқа болсын, көп қой, химера тасындағы. Ішінде жаңа адам деп айтуға болмайды. Адам суда тіршілік етпейді уже. Түсінді ма? Балдыр, балық жануарлардың балдырлары бір басқа бар тасында көп қой. Қысқаша айтсақ, барлығы қайда тіршілік етті? Тек бір жерде ғана, суда. Олардың бәрі балықта, құрлықта тіршілік етпейді ғой. Түсінді ма? Құрлықтың өзі бөлінеді. Тропикалық, шөлейтті, шөлді аймақ деп. Дұрыс қой. Шөлді аймақта деп болсақ, түйе бірінші өзі. Адам жүрмейтін жер жоқ адамның. Түйе мысалы, одан кейін жаңағы кесірткелер, жыландар тасында, кесірткенің өзінің жаңағы 5 түрі бар мысалы. Тасында кете береді. Жыланның өзінің 3 түрі бар дегендей. Енді айтын деген затым, содан кейін сол шөлді аймақта қандай тағы жаңа өсімдіктер. Жыңғыл, содан кейін жаңағы қамбақ деймін, неге айналып кете береді. Тасында кактус, сексеуіл, анауны қарап отырсаңдар, белгілі бір аймақта шөлді жерде ғана тіршілік ететін өсімдіктерді, жануарларды айтып отырмын. Міне, дәл осы. Белгілі бір аймақта ғана тіршілік ететін бірнеше ағзаның түрі, біреу емес, бірнеше. Міне. Ал енді бұлардың жиынтығы стрелка. Биосфера деп айтады. Міне. Биосфера. Все. Мына екеуін шатсырмаңыздар. Мына мен мынаның айырмашылығы. Ортасындағы сіздерге биология деген түсінікті дәл осылай тоже аударып болады. Биология қанша түрлі ағзалар бар дегендей, тағы осылай ажыратуға болады тоже. Үш нүктеден бөлек, мынау да тоже сізге көмек. Табиғаттағы былай айтайын. Тіршіліктің ең кішкентай құрылымды бірлігі это будет мынау мен ұзағын жазбай ақ қояйын тіршіліктің ең кішкентай құрылымды бірлігі органоидтар все ал тіршіліктің ең жоғарғы құрылымды бірлігі ол биосфера осы мен осының арасындағы заттарды түсінсеңіздер сіздер уже автоматты түрде биология деген терминді түсінесіздер енді 100% болмаса да 1-2% точно аласыздар оның өзі көп көрмейді қысқасында тіршіліктің ең кішкентай құрылымды бірлігі органоид одан кішкентай ештеңе жоқ осы келеді сізге ең жоғарғы құрылымды бірлігі биосфера арасында мынаның бәрін ажыратуларыңыз керек түсінікті ма мына зат енді сізге жаңағы сұрағыңызға былай жауап беріп көрейін енді толығымен осылай енді пока қысқа қысқа айтып отырғаным енді уақыттың тапшылығына байланысты бір сұрақпен ғана тоқталып қалмайын келесі сұраққа жауап берейін келістік окей дальше кімде қандай сұрақ бар тағы да артерия мен капилляр дейді Гүнай, сіздің сұрағыңыз ба қайтадан? Бұл да тоже негізі совет ол сізге курсқа жазылып, курстың тақырыбы қазіргі таңда сол акция отыр. 15 мың скидкамен соны алып алсаңыз, полный курсты бір аласыз, одан кейін бір жыл бойына сізге беріледі ол, спокойно қарай бересіз. Ол екі, үшіншісі менімен бірге тікелей эфирге қатысасыз, одан кейін ол информациялар сізге өмір бойына керек болады. Так что соның барлығы 30 мың теңге сондағы. Бұрында соған қиналады білмеймін енді. Ең бірінші мынаны түсініңіздерші өтініш ең мықты инвестиция дейді ол өзіңе жасалған инвестиция сіз алсаңыз біреу үшін емес өзіңіз үшін аласыз ғой өзіңізді дамыту үшін аласыз дұрыс па ал ол информация өмір бойына қолданасыздар ол мықты ол информация құрсын какой то айналдырған бір 30 мың теңге деген ол ерунда қасында қарап алсақ жалпы маған не қылатын болса мен оны дамыту үшін мен өзімнен қазір ағылшында оқып жатырмыз төртінің тасында оқып жатырмын одан да көп әлдеқайда көп ақша кетеді мысалы ол өзіме жақсы болғандықтан амал жоқ оқимын сіздерге де дәл сол сияқты ғой ізденіңіздер тоқтап қалмаңыздар өтініш әсіресе мұғалім боламын деген адамдар болса хорошо дальше енді сізге былай түсіндірейін мынау жүрек болсын жаңағы капилляр мен артерияның айырмашылығын жүрек болсын мына жерде клеткалар толып тұр міне мынау клетка мынау жүрек көріп отырсыз ғой мына жерден қан тамшылап барады да былай қарай кете береді міне мынау да қан тамашылап барады да кете береді мынау қыздардың салатын жүрегі бар ғой бүйтіп тұратын тасындағы процесс мынау сол сіздердің жүректерің типа салып отырғандар ол жүрек емес сіздер салып жүрген бүйтіп ойбай мына жүрек қой деп ол жүрек емес ол қан тамыр салып жүргендер жүректің құрылысы мынадай міне сіздер жұтып тұрғаныңыз қандай жүректің формасы да дәл соған келеді конус тәрізді тасындағы процесс мынандай болады сонда приблизительно мынандай жүрек болмайды тағы да айтайын енді ары қарай келесі енді сіздің сұрағыңыз артерия мынау тұрған артерия қазір ал мынау кішкентай капилляр капилляр
ең кішкентай тамыр немесе қыл тамыр деп атайды, оны білетін шығарсыз да. Бұл обычно көзге көрінбейді, микроскоп арқылы ғана көрінетін тамырлар. Ал артерия көрінеді. Бұл бірінші. Енді қарай. Артерияның ең ірі қан тамыры ол мына жерде. Жүректен шыққан кездегі қан тамыры ең үлкені, оны аорта деп атаймыз. Бұны тоже курста тоже толығымен айтамын. Асықпай тазында қараймын десеңіз, пожалуйста, қараңыз. Енді аорта. Одан кейін бұл да артерияның бір бөлігі ғой. Қысқаша просто обычно басқа артерияның бөлігіне қарағанда мына жер қалың, мықты болады. Өйткені жүректен шыққан жаңа қанның напоры дейміз ғой, ағу жылдамдығы өте мықты. Бір секундта мысалы 10 метр жылдамдықпен ағады. Ол өте күшті жылдамдық. Ондай машина жоқ даже. Бір секундта 10 метр жүретін. Ал мынаның жылдамдығы сондай. Аорта сол сөйтіп қалың, мықты болу керек, жар жібермес үшін. Аорта потом ол автоматты түрде артерияға ауысады. Артерия барады да жіңішкере береді. Мысалы мынау артерия, мысалы мына жері аорта болсын, қалың жер мысалы, ол жайлап жұқара береді ғой. Ол жер артерия деп айтасыздар. Артерия барады да тарамдалады, бірнешеге бөлінеді мысалы, барған сайын бөлінеді мысалы, тарамдалып кете береді. Мына жер әр жер жіңішкерген сайын мына артерияның уже артериола деген жазуы жазылады. Ола деген кішкентай деген мағынаны береді. Немесе испанша привет, қысқаша хола дейсіздер. Енді мына аорта түсінікті, артерияға ауысады, артерия жіңішкеріп артериолаға ауысады, ол ары қарай тағы да жіңішкеріп ең кішкентай қан тамыр капиллярға ауысады деп айтасыздар. Ал капиллярдың ерекшелігі артериямен, артерия жүректен шығып, мүшеден шығып жаңағы клеткаға қарай бағытталатын қан тамырды айтасыздар. Солай жаттаңыз. Мүшеден клеткаға қарай бағытталатын қан тамыр артерия болады. Міне жауабы сізге айтып отырмын. Ал капилляр ол клетканың арасында тұратын қан тамыр деп айтасыздар. Клеткамен тікелей байланысты. Клетканы көзбен көре алмайсыздар, капиллярды көзбен көре алмайсыздар. Все. Ал мынау әлдеқайда қалың болады, капилляр вообще көрінбейді. Түсінікті ма? Мүлдем көзге көрінбейді. Өте кішкентай болады. Оның міндеті мына тамақты, қанның міндеті қандай? Тасымалдау ғой. Любой нәрсені тасымалдайды. Оттегіні, тамақты, гормонды, любой жылуды тасымалдайды да кімге апарып береді бәрін? Клеткаға тамақ пен оттегін апарып береді. Міне осы арқылы. Сонда тек просто апаратын жер артериялар тасты, ал оны мәді беретін капилляр ғой қысқаша айтқанда. Но просто апаратын жерлер. Айырмашылығы қарапайым тілмен солай түсіндірейін сізге. Капилляр кетті. Одан кейін обратно келген кезде уже артерияның құрамында оттегі анамның бәрі бар еді ғой. Обратно келгенде оның бәрін клеткаға алып қойды. Клеткадан керек емес заттарды өзіне беріп қайтадан. Клетка алды да капилляр арқылы уже мына бағыт деп барды, уже керек емес заттар болады. СО2, көмірсу газы, сосын керек емес тамақтар тағысында уже қалған қалдықтар мынаған береді да, бұл уже вена болады уже. Вена. Артерия мен венаның айырмашылығы. Венада оттегі О2 яғни аз болады, СО2 көп болады. Ал мынада керісінше О2 көп болады да СО2 аз болады. Білесіздер оны, естіген шығарсыздар да. Тамақта дәл сол сияқты астында көп ойнайды. Енді ары қарай венада бірінші сразу венаға ауыспайды. Бірінші ең кішкентай жері бағана мынау сияқты артерия сияқты венола деген бар. Вен ула дейді, вен ола дейді, қалай айтсам бәрібір. Венаның кішкентай түрі, ол үлкейіп үлкейіп тарамдалып бәрі қосылады да үлкен жерге барады. Оны біз вена деп атаймыз. Венадан кейін қайтадан сол бағанағы жүрекке қайтып келеді деп айтасыздар. Қысқаша мынандай кішкентай деме айтқанда сіздерге осылай айтайын. Капилляр тағы да айтайын. Клеткаға баратын қан тамырлар, ал артерия жүректегі қанды мүшеге, мүшедегі қанды жүрекке тамып ішеді ғой. Жүректегі қанды клеткаға апаратын қан тамыр, ал вена клеткада қан тамырды жүрекке қарай алып келетін қан тамыр. Осылай обратно мынау бара жатыр клеткаға, мынау вена келе жатыр жүрекке қарай. Ал клетканың арасында жүретін қан тамыр мынау тұр міне. Это капилляр. Үшеуінің айырмашылығы түсінікті ма? Түсінікті болса плюс или я деп айтыңыздар. Пожалуйста, сұрақ болса тағы да қойыңыздар, жауап берейін. Дальше. Тағы қандай? Иә, жаңа айттық қой. Мутация деген тақырыпта уайымдамаңыздар, аурулардың бәрін айтамыз, ол айтылады, қарастырылады. Тоже генетиканы оны айттым, тоже генетиканы тоже, пожалуйста, дайын несі бар сабағы, оны сатып алу керек болады. Оны былай айтатын болсақ, уақыттың бәрін алатын сияқтымыз. Генетикалық есептер келеді. Карина, сізге генетикалық есептердің барлығын білуіңіз керек. Өйткені ол тек ентіға емес, өтініш. Көп адам болсын бір айтайыншы, өтініш көп адам шатыстырады. Қасыңыздарға айтыңыз, ана информация дайындалған кезде любой ғылымды алыңыз. Ол не только биология, химия болсын, физика, математика, қазақ тілі бәріне
Siz ötünüş katılıspeñizler. Dayındalğan kезде тек ОБТ-ға дайындалам, одан кейін сөз бітті, конец света емес қой. Сіздер ең басты өміріңіз ОБТ-дан кейін басталады ғой. Сіз соған дайындалыңыз, ОБТ-ға емес. Мен сізге сөйтіп айтамын. ОБТ ол жолда өтетін кішкентай бір препятствие дейміз ғой. Арық секілді аттап өтіп кетесің, болды кете бер ары қарай. ОБТ сіздердің өмірлеріңіз шешпейді. Ол кішкентай бір ғана сынақ қой. Болды. Сіздердің мына заттарыңыз өтініш одан кейінгі қолданыңыз, қолдануға керек. Сол себеп всегда мен айтамын, мен ОБТ-ға дайындамаймын. Мен вузға дайындаймын, болашаққа, өмірге дайындаймын дейтін осы. Мына информациялар сіздерге ОБТ-да сама собой көмектеседі, ол 100% көмектеседі. Плюс тағы да қосымша сіздер үшін әдейі сол қиындататын сол. Плюс вузда көмектеседі, өмірде жаңа маман иесі болғаныңда көмектеседі. Сол үшін әдейі сол қиындатып отырғаным сол сіздер үшін тағы да. Сол себеп мүмкін болса ОБТ-ға емес, ОБТ-ға тек ОБТ-ға дайындаламын болды деген дұрыс емес өтініш. Ондай ойды алып тастаңыз. Одан кейінгі өмірге барыңыз. Әлдеқайда сол маңыздырақ. Түсінікті ма? Осыны өтініш қасыңыздағы адамдарға айтыңыздар. Сіздерге тоже керек нәрсе. Қателеспеңіздер өйтіп. Хорошо? Тағы да бір қосымша тағы айтып жіберейін. ОБТ мысалы біреулер не болады? Қателеседі мысалы ОБТ-ға мен грантқа түспей қалдым болды, ойбай біттім, мен оқымаймын дейді. Дұрыс емес тоже ол. Түсе бер платныйға, ештеңе етпес. Қозда бір жыл оқы, жарты жыл оқы. Мен өзім сөйткем, сіздерге солай айтайын. Мен медицинаға тапсырдым, мысалы мен түсе алмадым, бір балл жетпей қалды, өкінішке орай. Бірақ Казгуге тапсырдым. Казгуде тоже платный оқыдым, бір жылдан кейін автоматты түрде грантқа ауыстым. Бірақ соққан үшін шығар, білмеймін енді. Енді жалпы сөйтіп ауыстым, содан кейін до конца грант болып келді. Одан кейін магистратура, докторантура, бәрі грантпен келді. Так что ол проблема емес, грантқа ауысуға болады. Түсінді ма? Ол ОБТ деген ол маңызды емес, сізге солай айтайыншы. ОБТ просто қысқаша айтқанда бір, білмеймін, қолдан жасалған бір сынақ есебінде болды. Бірақ ол өмірдің ештеңесі шешпейді. Мен сізге солай айтайын. Түсінді ма? Дальше. Есептер тоже, иә, қарасаңыз болады, менде не бар? Дайын сабақтар бар. Оны Гүлмания ханым, маған хабарласыңыз, маған жазыңызшы, мен айтамын сізге. Ал хорошо, дальше мен неге құрметті достар? Сізге былай айтсам болады ма? Маған өтініш курс туралы сұрақ болса, жеке өзіме хабарласыңыздар. Мен бұндай общийге жазбай қойыңыздар өтініш, хорошо? Керек емес. Хорошо, мен мынаны өшірем, болды. Қалған сұрақтар уже жеке айтылатын сұрақтар сияқты. Мен сабақта көрейін. Тест алдайын деп айттық. Енді тест, всегда тест алдаймыз деп, мен қиын-қиын сұрақтарды әдейі аламын. Өйткені сіздерге сол кішкентай уақыттың ішінде көп информация айтуға тырысамын. Түсінді ма? Сол себепті давайте өткенде біз сол мына өзімнің тест жинақтарым бар, сол сұрақтарды аламын. Окей? Бірінші сұрақ, алтыншы нұсқа. Торлы қабықта дейді болатын жасуша түрі. Ал енді осыны сіздер жауап беріңіздерші маған. Торлы қабықта болатын жасуша түрі қандай? А. Сопаша. Б. Қарашық. С. Тамырлы. Д. Қабықты. Е. Құтша. Сұрақ қайталайын да, торлы қабықта болатын жасуша түрі қандай? Торлы қабық деген не деген сұрақ қойған жер қазір. А. Сопақша. Б. Қарашық. С. Тамырлы. Д. Қабықты. Е. Құтша. Енді жауап беріп көріңіздер. Біреу айтады мүмкін, бір 10 секунд уақыт берейін, хорошо? Плюс жауап беріңіздерші, А, Б, С, Д, Е. Қайсысы деп ойлайсыздар? Мен өзім жауап қазір түсіндіремін оны. Просто айтыңыздар, сіздердің маған ойларың маңызды. Постараюсь сабақ сақтауға, хорошо. Кімде хан жауаптарын беріңіздер, 10 секунд уақыт өтті уже. Или білмесеңіздер, минус дей салыңыздар, ешқандай проблема жоқ. Маған не обязательно сіздердің білгендеріңіз. А то қазір білесіздер, құдай қаласа. Ешқандай проблема жоқ. Я жоқ, я жоқ, я жоқ, балалар, өтініш, құрметті достар. Ешкім ештеңе жазбаған ба? Қан тамыр. Ц дейді, хорошо. Тағы не? Құтша дейді. Excellent. Кім айтты құтша деп? Жұлдыз ханым, молодец. Торлы қабықта болатын жасуша түрі это құтша дейді. Хорошо, өте жақсы. Сіздің жауабыңыз дұрыс. Е деген жауап дұрыс. Енді сізге осыны мен дәлелдеп берейін. Хорошо? Ал хорошо, қараңыз. Мынау өте күрделі тақырып. Айтпақшы, сіздерге былай айтайыншы. Болашақта медик боламын деген адамдар, сіздерге тоже алтын сырға құлақтарыңызға. Қазақстанда болсын, әлемде болсын, мен кеше сол түрік еліне барып келдік, сол сияқты оқып келдім. Енді айтайын деген, сол жақта жүргенде сол медицинасының сол қандай ғылымы мықты соны сұраймын ба деген. Сіздерге тоже барам десеңіздер болады, айтайын, бөлсейін.
Türkiye'de mesela medisinalar az eken, mediktir, muğalimler az eken, biz kısaydı, biz de dedi solay. Маңғыстау елінде тоже аз. Мериктер, мұғалімдер тарсында. Орыс тілі пәні мұғалімдер, физика, химия пәні, математика пәні мұғалімдер аз. Енді биологтар көп екен, өкінішке орай. Хорошо. Енді айтын деген затым. Мына мерик болатын болсаңыздар, қандай мамандықта жақсы? Мен өзім сегіде сигналдарды көп еститін, мына мидың, миымен байланысты мамандық медицина ішінде өте тапшы екен. Бүкіл әлем бойынша ондайша. Потом көз екінші, это қиын орындар ғой. Үшінші жүрек. Сонда осындай орган немен мүшемен байланысты маманды таңдасаңыз болашақ медицина болғанда медигерде бір бөлек, потом ішін арай нақты мына маманды деп аласыз ғой. Бәрін білем деп айтпайсыздар. Мысалы, көзге операция жасайтын адам ешқашан жүрекке жасаймайды, өйткені ол екеуі екі түрлі орган. Сонда ал жүрекке жасайтын адам миға жасаймайды дегендей ғой. Сол себепті бір маманды алатын болса, осы үшеуін біреуісін таңдаңыздар, всегда советую. Ал қыз балаларға гинекология өте мықты мамандық, советую. Қалаңыз қайда? Мықты, шынымен айтайын. Өзім сізге ұсынам. Хорошо, енді көзді қысқаша айтып берейін енді. Медиктер сияқты емеспін, бірақ сіздерге керек зат айтамын. Мынау көз. Олай мен сияқты қарағанда ғой, шетінен қарағанда қазір. Алды басым екіге бөліп сіздерге көрсетіп отырмын қазір. Түсінді ма? Көз. Енді ары қарай. Көздің негізгі құрылысы, любой нәрсені айтқан кезде бірінші орналасқан жерінен бастайсыздар. Білесіздер да? Көз қай жерде орналасқан? Ол бас сүйектің бет бөлімінде орналасқан. Көз шарасында орналасқан шар тәрізді жұп мүше болды. Ол орналасқан жерін бітірген, енді анатомия. Ол үш қабаттан тұрады. Сыртқы, ортаңғы, ішкі. Осылай ішке бөлінеді мысалы. Сыртқы қабаты қандай? Мына сырт қабаты бет тұрған, өзірікшен шырын қылады. Сырт қабаты ол қасан қалық деп атайды. Қасан қалық. Қасан қалық. Қадыслай, да? Сырт қабаты полный аппақ болып тұратын жерін бәрі де қасан қалық. Все. Ал дәл ортасы мысалы мына сіздердің көздеріңіз қазір маған қарап тұрғандар мысалы бүйтіп тұрады дұрыс па осы бәрі қазір қаптап тұратын жерді полный это қасан қабық жаттап алыңыздар хорошо оны немесе ақ қабық деп жатайды ақ қабық міне все енді келесі шатыстырып отырмын бір минут қасан қабық бұл емес ақ қабық деген дұрыс просто полный қабықты ақ қабық деп алыңыз қасан қабық деген қайсысы қасан қабықты мына жерді қаптайды дәл ортасын сіздердің көздеріңді домалап отырады ғой мысалы полный это мына жерді дәл мына жерді ғана қаптайтын жерді қасан қабық мынау ақ қабық осылай аударып алыңдаршы өтініш хорошо полный аппақ немесе ақ қабықты склера деп атайды ғылыми атауы склера окей осылай екі заттан тұрады мына сонда мына шығып тұрған жері это қасан ғой қадесылай хорошо домалағын полный қаптайтын это қасан қабық ал шет жағының бәрі это ақ қабық полный айтқанда түсінді ма общий бәрі сыртқы қабат деп атайды осымен бітеді екінші ортан қабат мына ортасы ішкі жағы немесе ол қандай ортан қабат бірінші басталады мына жерден көз қарашығы деп атайды барлығында білесіздер домалақтың ішінде көз қарашығы болады білесіздер ғой да қарашық ол бәрінде бірдей қап қара болып тұрады қарашықпен судан шыққан қарашықтың ортасы тесік шынымен де ортасында несі бар бір саңылауы бар тесігі бар қысқаша осы тесік арқылы сырттан келген жарық көздің ішіне қарай сейілген өтеді деп жауап бересіздер сол жарық қайдан өтеді деп біледі айтады сіздерге қарашықтан өтеді ал сол жарықтың жанында жан жақты толып тұр ғой жарықтар ол жарықтың бәрін көзге қарай осы қарашыққа қарай бағыттайтын не ол мынау қасан қабық жан жақтағы жарықтың бәрін көздің қарашығына қарай бағыттайды қасан қабық жаттап алыңыздар қосылып тұр ғой да хорошо дальше енді дальше жалғастырайын мына қарашықтан кейін не орналасқан қарашықтан кейін уже екінші қабатты ортан қабат айтып отырмын түсінді ма қарашық одан кейін бүйтіп тұрған бір лин не бар жаңағы не екен бұның атауы сынып қалатын тез айтатын осының атын ұмытып қалдым забыл атын ренжімеңіздер атын ұмытып қалдым мына жерде осы қарашықтың артында тұр екен есіме түссе айтып жіберемін хорошо бұның несі дөңгелек екі жағы бүйтіп тұрады ойыс дөңгелек болып тұрады көз линзасы дей ме екен не помню тоже ұмытып қалдым ренжімеңіздер осы тұрады бұл өте нәзік болады шынымен де именно адамдардың көзі көрмей қалады алыстан көргіштік жақыннан көргіш деген бар ғой мысалы именно осының функциясы бұзылады осының жұмысы бұзылғаннан кейін адамдарда уже жаңағыдай дальнозоркость близорукость деген басталады уже мынаны біліп жатсаңыздар айтып жіберіңіздер маған ұмытып қалдымсын хорошо бұның несі ерекшелігі не ол бұның ерекшелігі сырттан келген жарықты сындырады бұны процесті біз аккумодация деп атаймыз заттың сынуы
Мисалы мен ка сиздердин көздөрүндө азыр осылай тике турум, аягым төмөндө, басым жогоруда дегендей. Ал сиздин көздүн ичинде мына жакта. Мен азыр керсинче турумун, аягым жогоруда, басым төмөндө тур. Түшүндүңбү? Заттын сынуу деген сөз осы аккумуляция процесси деп айтылат. Оны тоже курста бар, толу мен айтылган, карайсыңдар. Энди ары зат сынап, одан кийин уже мына жакта толуп турган кан тамырлар бар. Сырт кабаты, склера деп айттым багана, сырт кабат, ортаң кабаты. Ортаңгы кабат деп атайды. Караш сизге түшүнүктүү болсун. Муну башкача тамырлы кабат деп атайды. Тамырлы кабат. Неге тамырлы? Өткөнү көздүн ичинде кыл тамырлар өтө көп шоғырланган экен. Бук башка органдарга караганда көздүн ичинде өтө көп шоғырланган. Поэтому тамыр өтө көп болгондуктан тамырлы кабат деп аталат. Түшүнүктүмү? Жок. Дальше. Келеси. Муну көз линзасы деп атайды. Көз эсиме түштү. Көз линзасы. Жок. Есіме түсті, хорошо. Дальше енді. Енді ары қарай үшінші келесі қабатымыз. Оны мен басқа түспесе. Мына жер. Мына жер. Ол жер көз шарасының сүйектің ішінде тұрған жері ғой. Но сыртқа қарап тұрған жері ақ қабат, ал көз сүйектің ішінде тұрған жері әта уже торлы қабат деп айтады. Міне, ішкі қабат немесе торлы қабат деп айтамын басқаша. Жаңағы сұрағымыз біздің осы ғой. Торлы қабаттың жасушасы, дұрыс па? Торлы қабатта болатын жасуша түрі. Все. Енді торлы қабаттың өзі екіге бөлінеді. Қандай? Мына жерде бір жеке өзін айтайын. Мынау тек осы жерді ғана айтады. Бұл соқырдақ. Соқырдақ. Қысқаша айтқанда соқыр деген сөзден шыққан ғой. Көзге соқыр деген көрмейді ғой мысалы. Бұл жерде көруге қатысатын ешқандай рецепторлар болмайды. Жоқ. Поэтому соқыр деп содан шыққан. Вообще болмайды. Ал басқа жердің барлығында толып тұрған көретін рецепторлар осы жерде шоғырланған. Көру рецепторлар қайда орналасқан дейтін болса, айтасыздар, торлы дақта орналасқан. Соның ішінде торлы қабатта кесіндік орналасқан. Торлы қабаттың өзі екіге бөлінеді ғой. Соқырда екіншісі мына тұрған, мына қызыл болып тұрған жердің бәрі. Ол сары дақ. Сары дақ. Сонда қарасаңыздар, сонда қараңыздар. Соқырда сары даққа бөлінеді торлы қабат. Сонда ішкі қабат екіге тұрады. Соқырда және сары дақ. Түсінді ма? Соқырдақта ешқандай көру рецепторлар болмайды. Тағы айтайын, бұл сұрақ болып келеді сізге. Ал сонда қай жер орналасқан көру рецепторлардың бәрі? Ада орналасқан. Жаңа жасушалардың бәрі қайда орналасқан дейтін болсақ, міне, сарыдақта орналасқан. Все. Сарыдақтың өзі тағы да екіге бөлінеді. Сіздердің сұрақтарыңыз жауабым. Міне, жаңағы таяқша және құтыша. Жаңағы жауабымыз біздің е деген жауап, жаңа құтыша деп айтпаймыз ғой, дұрыс. Сонда міне құтыша, ана жерде таяқша деген екі жауаптарда осы екеуі де келеді. Құтыша және таяқша деп. Екеуі ғана, бірақ үш жауаптарда тек екеуін таңдайсыздар ғой, басқаша болмайды. Құтыша, таяқша, бұл екеуінің айырмашылығы қандай? Мысалы, құтыша деген, мен точно не помню, құтыша это, қателеспесем, күндіз көретін рецепторлар жиынтығы болса, ал таяқша деген түнде көретін рецепторлар жиынтығы. Екеуі екі мезгілді көреді ғой. Біреуі күндіз, мысалы, сары, жасыл, көк, анау түсті ажыратамыз ғой күндіз. Ол біреуінің міндеті. Ал түнде сары қызыл деген ажырату мүмкін емес. Екі ақ түс ажыратасың. Біреуі қара, екіншісі ақ. Болды. Екеуінің қосындысы сұрды, может ажыратарсың. Бірақ обычно сонда екі ақ түс ажыратасың. Дұрыс па? Түнде вообще қап қараңғы жерде. Осы екеуі екі уақытта көретін рецепторлар жиынтығы қайда орналасқан? Мына тұрған торлы қабатта орналасқан деп жауап бересіздер. Көздің қысқаша айтқанда осы міне гистологиялық құрылысы немесе анатомиялық кесіндісі, соның ішінде гистологиялық құрылысы, ұлпалық нақты айтсам. Соның ішінде цитологиялық деп айтсақ та болады, өйткені жасушасына дейін жеке айтып отырмыз. Түсінікті ма? Медицина таңдайтын адамдарға өткенде айттым мен кезде үш негізгі ғылымды мықты меңгеруіңіз керек. Анатомия, физиология, гистология. Осы екеуін мықты меңгерсеңіздер, сізден мықты маман шығады. Любой маман деп айтқанда. Түсінікті ма? Дальше. Сонда е деген жауап дұрыс. Кімге түсінбей қалдыңыздар, сұраңыздар. Айтпақшы, ай, анау тұрған мен нұрлы қабат. Молодец, рахмет сізге. Дұрыс айтыңыз, кім есіміңіз? Нұрлы қабат деген. Гүну айс дейсіз ба? Сіздің есіміңіз дұрыс айтпасам ренжімейсіз. Мынау тұрған, иә, мына ақ қасан қабық деген осы домалақтың сыртын қаптап тұрады мысалы. Ал мына домалақтың өзі қандай болады дейтін болсақ, нұрлы қабат. Иә, нұрлы қабат деп атайды. Бұл нұрлы қабат қайсына кіреді? Сырт қабатқа ма? Жоқ.
Bu ortanga kabatta kredi nurlu kabat diye isterim diyorsun. Nurlu kabat, nurlu kabatın deli ortasında köz karış olmazkan, karıştın içine karay, ortada tesisi var, o içine karay, jarık tutuyor. Karıştın ardında motorun köz linzası olmazkan diyor testler. Çünkü ma linzanın mendeti akkomodasyon prosesi yani zaten sindiru. Все. Дайна зор кез, бюзару кез, деген тарсын тағы. Ол қалайсына, сырттан келген затты бұлай сындыратта, мына жерге дейін келеді. Одан кейін бұлай өтіп кетуі мүмкін. Мысалы, мына сынған жер, мына жер бүтте қазір. А ол мына жерге келу керек. Обычно көзі жақсы көретін адамдарға, приблизно мына жерге ұстап қой, дәл мына нүктеге. Мына сардаққа келсін, сардақта көрісіп тұрған сол жерде орналасқан дедім ғой. Құтша таяқша деп мысалы шаға. Осы жерге келеді, өздері таңдап алады, мына машина жағы мысалы, маркер, қара түсті, мына жазу бар тағысын тағы дегендей. Уже ажыратылады. Ал мына жерге тұтынатын болса уже жақыннан көргіштік немесе асып кетіп тұтынуы мүмкін ажырап. Тіпті алыстан көргіш деген заттар пайда болуы мүмкін. Ол аурулар негізі ересек адамдарда обычно нормально. Ал жас адамдарда қазіргі күні таңда байқап отырсаңдар, жастардың арасында мектеп оқушылары көбісі байқаңыздар ма жоқ па мен біздің кезімізде бізден бұрын ашық киетінде көбімес еді. Біз ашық киетінбіз ойбай мазақтайтынбыз. Тікелей айтқанда енді ойнайтын нәрсе емес, бірақ енді ол кішкене балалық қой. Бірақ қазіргі таңда ашық киетіндер өте көп. Мысалы мен өзім байқап жүрмін, мектепте 10 бала болса соның 5-6 алтауы ашық киіп тұрады шынымен де. Тақпаған күннің өзінде көздері ораып полигон тағу керек, болашақ 1-2 жылда тағады полигон. Неге? Я думаю, что вот өзінің көзін дұрыс сақтамағаннан, сауатты өмір салтын дұрыс сақтамағаннан, кешкі уақытта дұрыс көреді, жарық жеткіліксіз болғанда кітап оқиды деген сияқты. Мысалы смартфонды көп қолданады, компьютер тағы заттар өте көп қолданады. А оның барлығы міне мүшеге әсер етеді. Түсінікті ма? Біздің көзіміз соның кесірінен уже кішкентай жасөспірім балалардың өзі сондай аурулар шалып жатыр. Ал жоғары баланың не істейді ол? Так что өздеріңіз қараңыздар, өтініш. Денсаулық өте маңызды. Хорошо, дальше. Сұрақтарыңыз болса. Жоқ па сұрақ? Дальше оны келесі. Сонда мына жерде е деген жауап құтша деген дұрыс болды. Екіншісі мына таяқша деген тоже таңдайсыздар. Окей? Окей, дальше келесі енді. Екінші сұрағымыз. Бір жас шалы талшықтар дейді. Талшықтылар деген. А. Кірпіше, кебіше. Одан кейін мөрже деген. Б. Арцелла. Потом сувойка дейді. С. Амеба. Потом арцелла. Д. Лейшмания. Потом вольвокс. Е. Циклоп. Және дафния дейді. Ал енді осының қайсысын таңдаймыз деген сұрақ. Сіздерге қазір бұны тағы оқып жіберейінші, өтініш, хорошо? Былай айтайын. Сіздер өзіңіз А, Б, С, Д, Е жақсылап тыңдаңыздар. Бұл тест талдау сабағы. Поэтому сіздермен жұмыс істеймін. Екінші сұрақ. Бір жасушалы талшықтылар. Сұрақ түсінікті ғой, да? Ал қараш, А. Кірпіше, кебіше, потом мөрже. Б. Арцелла, потом сувойка. С. Амеба, потом арцелла. Д. Лейшмания және вольвокс. Е. Циклоп және дафния. Енді қайсысы екенін айтсаңыз болады. Мен мынаны өшіре беремін, сіздер айта беріңіздер. А, Б, С, Д, Е қайсысын таңдайсыздар? Потом тоқталамыз болғанда. Потом өтініш, кері байланыс жасауға ерінбеңіздер. Бұл сіздер үшін болады. Так что мүмкін болса айтылған затқа ошон мән беріп жазыңыздар. Б болады, С болады, Е болады деп. Хорошо? Давайте. Бастаңыздар. Қайсысы? Құрметті достар. Ишін жазбай ма? Лейшмания вольвокс дейді. Лейшмания ма? Лейшмания, лейшмания. Дұрыс, лейшмания жатады. Бірақ вольвокс жата ма? Соны қараймыз қазір. Дальше тағы да кім бар? Тек бір адам ба? Қайталайын ба? Давайте бір қайталай жіберейін, содан кейін жауап айтамыз. Бір жас шалы талшықтылар. Сұрақ түсінікті ғой. А. Кірпіше, кебіше, мөрже. Б. Арцелла, сувойка. С. Амеба, арцелла. Д. Лейшмания, вольвокс. Е. Циклоп, дафния. Ал, бастаңыздар. А, Б, С, Д, Е. Тағым. Вольвокс деген дұрыс. Молодец. Лейшмания, вольвокс дейсіз. Дұрыс. Негізі. Негізі, иә. Идея өте жақсы. Молодцы. Дұрыс. Екі сұрақ, екеуін дұрыс жауап берді. Бәрі емес, бірақ жауап беріп жатсыздар ғой. Молодцы. Қараңыздар, былай айтайын сіздерге. Қандай еді сұрағымыз біздің? Бір жас шалы талшықтылар, да? Хорошо. Сейчас бірінші жеке жеке тоқтайыншы мен жерде. Кірпіше, кебіше, потом мөрже дейді.
Kırpışı kepşen mürje at aytı o kırpışıyla kepşi. Mesela bana ümmetli tufelka айфондай да. Кырпышел деген инфузория туфелька деп атайды. Кырпышелдер инфузиум деген сөздер шыққан, это тумбасу деген мағынада. Кырпышел кепше сол инфузориялардың ең кең тараған түрі кырпышелдердің аты затына сай кырпышелі кепше. Кепше деген